Ага. Так, бүгін Шаяхметова Гүлнұр 18 тонна қуаттылығы цехта құрғақ майсыз сүтті жасайды. Бұл жерде сүттің мөлшері 18 мың килограмм, майлылығы 3,6%. Сүт қабылдау кезіндегі шығындар 0,5%, 5%. Сүтті қалыпқа келтіру және пастерлеу кезіндегі шығындар 0,18%. Сүтті өлшеп, құю кезіндегі шығындар 0,81%. Бұл жерде біз қабылдау цехындағы шығында 9 килограмм болады. Және ақпараттық цехқа шығынсыз түскен сүттің мөлшері 17,991 килограмм болады. Сүтті қалыпқа келтіру кезіндегі алынған кілегейдің саны 3048,59 килограмм. Есептеген кезде солай шығады. Қалыпқа келтірілген сүттің мөлшері 14942,141 килограмм. Қалыпқа келтіру және пастерлеу кезіндегі шығындар 26,189 килограмм. Шығынсыз сүттің мөлшері, бұл жерде шыққан саны 14,915,152 килограмм. Енді басталады, Гүлнұр, құрғақ майсыз сүт. Бізде майсыз сүттің мөлшері 14,915 килограмм. Келесі процесс қандай? Майсыз сүтті қалай өңдейміз? Жаңа намна майлы сүтті айттым ғой, құрғақ ана Гүлназ болды, Байділданова. Сіз естідіңіз бе? Қандай технологиялық процесс қазір келесі болады? Келесі. Так, микрофонды алып тастаңдар. Гүлнұр, сізге жауап этот сұрақ. Болыңыз. Келесі процесс қандай? Ана жолы айттық қой. Қоюландыру процесі. Яғни, на сүттің құрғақ затын 48%-ға дейін келтіру. Құрғақ майсыз сүтті алу үшін алдымен қоюландырады оны. Яғни, W суды алып тастайды, қайнатып суды. Вот үйде де сүтті көп мерзімде қайнатқанда су буланып шығады ғой, е, сүттен. Иә. Сол сияқты сол процесс ана неде вакуум буландырғыш аппаратта өтеді. Вакуум дейді, буландырғыш. Яғни вакуум аппаратта вакуум болады. И сонымен қатар еще оны буландырады сүтті, қайнатып тұра. Сонда қайнатқан кезде 90 градус емес температура. Вакуум арқылы көмегімен, вакуум көмегімен. Сонда қайнату, мына буландыру процесі 75-78 градус температурада өтеді. Тура буланып, парланып су шығады сүттен. Сондықтан мына вакуум буландырғыш аппараттан шыққан сүттің құрғақ заты 48% болады. А содан кейін осы уже қоюланған сүтті қайда жібереді? Келесі қандай процесс? Ақырғы процесс. Сізде қандай сүт аласыз сіз? Гүлнұр. Қандай түрінде аласыз сүтті? Құрғақ майсыз. Құрғақ майсыз. Значит, келесі процесс қандай? Кептіру. Әне, сізге қосымша айтып отыр ғой кім? Гүлназ. Келесі процесс құрғату, немесе кептіру деген процесс. Сол екі процессті мына жерде көрсету керек. Яғни судың мөлшерін шығарылған судың мөлшерін көрсету керек. W деген ол судың мөлшері. Сонымен бітеді расчет. Кішкентай расчетті істей алмай отырсыз. Сіз айтпақшаны маған толығымен нені бердіңіз бе расчеттарды бұрынғы? Жоқ апай. Вот соны сұрап отырмын мінекей. Сізде что-то кейін кезде что-то кішкене босап кеттіңіз. Ана нені істемей. Ана желдің раушаны қайда мәселе.
Ана расчет қайда? Давайте, тездетіңіз, Гүлнұр. Болмайды. Жарайды. Сіздің қолыңыз кетеді. Тез-тез істеп айтасыз, тез істей аласыз. Сондықтан давайте, қалмаңыз. Иә, рахмет. Жақсы. Жақсы, келесі бар ма қамшат? Біреулер жоқ па? Или осымен? Болды уже. Апай маған жібергендердің барлығын қостым. Ну,